Теміртау қаласының тілдерді дамыту орталығы 2014 жылдың 6 қаңтарында Теміртау қаласының әкімінің нөмірі 2/1 қаулысымен ашылды. Орталықтың алғашқы басшысы болып Әшкеев Қадыр Төлеуқадырович тағайындалды. Ал мен осы орталықтың басшысы болып 2015 жылдың маусым айынан бастап басшы болып жұмыс істеп келемін. Орталықтың негізгі қызметі мемлекеттік қызметшілер мен басқа санаттағы қаланың ересек тұрғындарына мемлекеттік, ағылшын және орыс тілдерін тегін оқыту курстарын ұйымдастыру болып табылады. Орталықтың мақсаты мемлекеттік тілді дамыту және оны қоғамның барлық салаларында қолданысқа енгізу жұмыстарын мемлекеттік қызметшілер мен басқа санаттағы азаматтарға мемлекеттік тілді үйрету арқылы жүргізу. Қаланың ересек тұрғындарының қазақ, ағылшын, орыс тілдерін оқып үйренуіне қолайлы жағдай жасау. Қаладағы басқа да тілдерді дамыту бойынша жұмыстар жүргізу. Теміртау қаласы тілдерді дамыту орталығы коммуналдық мемлекеттік мекемесінде 2014 пен 2024 жыл аралығында қазақ, орыс, ағылшын тілдерінің 3 айлық курстарын барлығы 6801 адам оқып шықты. Мемлекеттік тіл қазтест стандарты негізінде А1, А2, Б1, Б2, С1 деңгейлер бойынша оқыту бағдарламасымен және облыстық сарыарқа оқу кешендерімен өтіледі. Ағылшын тілі Оксфордтық New Headway оқулық кешенімен өтсе, орыс тілі русский язык как иностранный бағдарламасы негізінде өтеді. Орталық Теміртау қаласының тәуелсіздік гүлзары 2 мекенжайына былтырғы жылы жергілікті бюджет есебінен күрделі жөндеуден өткен ғимаратқа көшті. Орталықта заманауи техникалық құралдармен жабдықталған 3 кабинет жұмыс істейді. Орталық тіл саясатын жүзеге асыру барысында тыңдаушылардың қатысуымен және қала тұрғындарына арналған тілдер күні, Наурыз мерекесі, тәуелсіздік күні және тағы басқа мерекелер қарсаңында іс-шаралар, семинарлар, конкурстар ұйымдастырып отырады. Теміртау қаласының тілдерді дамыту орталығы жанынан 2018-2019 жылдары Бастау этнолагері жобасы жұмыс жасады. Жоба аясында қалалық саябақта киіз үйлер орнатылып, балалар мен ата-аналарға арналған Бастау тілдік лагері ұйымдастырылды. Қазақ тілін үйрету бойынша телесабақтар жобасы, тіл үйрену бейнероликтері, бейнесабақтар топтамалары жасалды. Мемлекеттік әлеуметтік жоба аясында шағын және орта бизнес өкілдеріне оңай тіл, қысқа мерзімді қазақ тілі курстары жобасы өткізілуде. Бұл жоба аясында Әлем, Бум, Одежда, Сити Центр, Евразия арна сауда үйлерінде, этномәдениет бірлестіктері орталығында және ресурстық тілдер орталығында қазақ тілі кабинеттері ашылып жұмыс істеді. Онда барлығы 1071 адам қысқа мерзімді курстардан өтті. Сауда үйлерінде орналасқан қазақ тілі кабинеттері де заманауи техникалар мен ыңғайлы жиһаздармен толық жабдықталған. Орталық оқытушылары мен әдіскерлері жыл сайын салаға бағытталған қысқа мерзімдік оқыту курсы бағдарламасымен әдістемелік құралдарын құрастырып отырады. Орталық ашылған жылдары штатта 9 адам жұмыс істеді. Оның ішінде 3 ғана оқытушы болды. Кейін оқытушылар 5 маманға артты. Ал бүгінгі күні орталықта 25 адам жұмыс істейді. Оның ішінде 10 қазақ тілі оқытушысы, 2 ағылшын және 1 орыс тілі оқытушылары.